Гелиус компаниясы ішкі тәртіптің қатаңдығын көрсету мақсатында журналистерді материалдық техникалық базасына апарды. Алайда олардың айтқысы келгенмен, журналистердің білгісі келген сәйкес келмеді. Тілшілерді қызықтырғаны жүргізуші Гаринов апатқа ұшыраған 2004 жылы шыққан Қытай көліктерінің техникалық мүмкіндігін байқау еді. Сіздер қазір көлікке жақындап мінетін болсаңыздар, ішіндегі дүниелерді қалыпты жағдайдан ауыстырып тастауларыңыз мүмкін. Бұл көліктерге бөтен азаматтардың жақындауында болмайды. Басында журналистерге көліктерді түсіруге рұқсат бермеген Гелиус қызметкерлері кейіннен жаңа көліктерді ұсынды. Міне түсіріңіздер, басқа модель дегендеріңіз қалай? Бару осы, қалағандарыңызды түсіріп алыңыздар. Аталмыш компанияның Алматы бөлімшесінің өзінде Горюнов апатқа ұшыраған көлікпен шыққан жері әкелінген уақыты бір әлі 5 көлік іске пайдаланылып жүр екен. Бізде сонда 2004 жылғы Қытай көлігінен тағы 5-еуі бар. Оның 3-еуі жөндеуде, 2-еуі жүргізушілердің қолында жүріп тұр. Ол көліктер сондай нашар деп айта алмаймын. Ақауын жөндеп қайта іске қосамыз. Горюнов апатқа ұшырардан бұрын медициналық тексеруден өткізген дәрігер сол кезде оның денсаулығы қалыпты болғанын айтады. Водитель Горюнов подошел на медосмотр. Сол күні жүргізуші Горюнов 7:30-да медициналық байқаудан өтуге кірді. Көңіл күйін, мазасын алатын уайымы бар жоғын сұрадым. Бәрі жақсы деп жауап берді. Қан қысымы, жүрек соғысы бәрі қалып деді. Сол кезде арнайы құрылғымен спирт өнімдерін ішпегенін де байқадым. Все хорошо чувствую. После этого начался осмотр. Қайғылы жағдайдың куәгерлерімен Гелиус басшылығы жүргізушінің апатты болдырмау үшін жасаған әрекетін батырлық деп атады. Қала әкімі осындай атақ беру керек деп Горюновқа ескерткіш қою мәселесін көтеріп жүр.